Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Бар көмірді тығып, қалдық таратқандар тұрғындардың ашуын туғызды. Алматы облысы Шамалған ауылындағы көмір орталығына келген жұрт отынды әдей жасырғандарды көріп дау шығарды. Қазір мұнда көмір үшін талас өршіп тұр. Өлшеп берілетін отыннан қағылмайын деп жанталасқан адамдарда есеп жоқ. Ал Талғар қаласында тіпті бұл жағдайдың жанжалға ұласпауын қадағалауға келген полиция қызметкері көлік астында қала жаздады. Қып-қызыл төбелеске ұласа жаздаған көмірге талас жайында Асқарбек Қазанғап айтып берсін. Алматыда жоқ-жоқ деп көпшіліктің көмірді шырлағанына аптадан асты. Талғардағы базаға отын түскен естіген тұрғындар таңатпай жиналған. Интерескен көліктер легінің көптігі соншалық, мұндағы қозғалысты реттеуге полицейлердің өзі жетіпті. Бірақ қарбаласта оларды жүргізушілер елемек түгілі таптап кете жаздады. Көмір тапшылығын көргендер кезегін күтпей келігіп кіруге ұмтылды. Пагон таққандардың айқайынан кейін ғана сәлде болса сабырға келді. Талғардағы базаға бар жоғы бір вагон көмір жеткізілген. Сондықтан әр адамға бір тоннадан артық сатылмайды. Жүргізушілер болса өзара тізім жасаған. Оны мына қара құрым адамның бәріне жетпейтінін ешкім ескермеген секілді. Жоғар жақтағы отырғандарды ал келі ошырге, ошырге оқ қой күріге таңғы сағат 4-тен бастап, мынандай суықта көрепінеді, сөгізде ғана түсінеді, әйтпесе бұлай түсінбейді. Ал Шамалған ауылындағы жағдай бұданда сорақы. 4 вагон көмірді үлгергендері алып, тып-типыл еткен. Қол жетпей қағылғандар амалдың жоқтығынан жердегі қалдықты тиеп жатыр. Пенсионер, 6 детей, многодетный. Почему хорошо не отправляют, чтобы люди взяли? Сөйтсе, бұл тапшылық қолдан жасалған болып шықты. Көмір орталығындағы пысықайлар қандай себеппен екені белгісіз, бір вагон көмірді тығып қойған. Өліп-өліп бермейм елдің бәріне. Өлкі сұвайлас таңыстарына бас бірі, трактор бас бірі. Қысылып тұрғанда 500 келді, бір тоннадан бөліп беру көріп бәрі адам. Біз сияқты мүсәпірлер жоқтар, байы жоқтар, жүрміз мұна жерде түрдіректе. Әрекеттері әшкере болғаннан кейін адамдардың бәлкім ашуынан ыққан болар. Амалсыз сүрдей сақтаған көмірді үлестіретін болды. Бірақ Алматының басқа аудандарында әлі де болсын тапшылық жойылмаған. Көмір үшін жанжал жалғасып жатыр. Асқарбек Қазанғап, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысы.